Әсем Қоспағарова, журналист. Әңгімелері баспасөз бетінде тұрақты түрде жарияланып тұрады. Тағдыр. Көшенің басында берік масайрап ән салып келеді. Қарлыққан даусында қамығу бар. Балауса қыз едің бір кезде, шашың ақ пантик байлағын. Арықтан аттай бері сүрінді де, ой, мына тас аяққа оралып. Оған сырты тозған үйі, сырсыз қисық қашасы, жүріп келген жолы бәрі тербеліп, теңселіп тұрғанда еді. Алдынан бұралаңдап қара қаншық шықты. Күн орнына қияқтай, ай ауысып, далада әр үйдің тіршілігінен хабар берген малдың пысқырғаны, иттердің абалағаны естілді. Табалдырықтан кіре бере, «Жаңыл, барсың ба?» деді. Қараханшық есік көзінде жалаңдап тұр. Тіленші жанар үстел үстіндегі балалар мүжігін сүйекке түсті. Ол сүйектің өзіне тиесілі екенін сезгені солақ, сілекейі шұбырып, тілі сұлаңдады. «Ой, жаман, күтей, қайтет!» Тозған бәтенкесін еркелей шешкен берік әйелінің жүзіне күлімдеп қарады. Жаңыл сүйекті анадайға лақтыра салды да, есікті тарс еткізіп жапты. Қараханшық яшығының маңына түскен сүйекті асына салаңдап жетті де. Қытыр-қытыр жылдам кемере бастады. Атадан қалған әдетін сақтап, ырылдап қояды. Әкелері көңілді болған соң балалар бір-бірін түрткіліп ойнауда. Екі ұлының артынан бір елі қалмайтын маржанның тілі тәтті. «Кімнің қызсың?» «Сенің». «Қаншадасың?» Берік бала секілді болып алған. «Үтті!» саусақтарын көрсетті. Әкелік бақыттың осынша ыстық, қымбат екенін Берік жаңа ұққандай қызың құшағына басып сүйе берді. Сүйе берді. Қызғанышпен қараған ағаларын бала жүрек өршелендіре түсті. «Папа, балғу, алман екі олды». «Ой, кәне жүгірмік тұр, күнделік түрінді көрсетіңдір». «Мен оқығанда бет алам, е?» «Бет дегені бес еді». «Бес алмағанды? Менің қызым беске құйды». «Кәне, күнделік түксерейік». «Күнделік» дегенде Беріктің мұғалім пішіні оянып, жанары бір түрлі түлеп алды. «Шіркін, ең болмасы екі шай сабақ берсем». Оқушының жан баласы біле бермес әлемімен қауышып, қанаттанар едім ау. «Топас, әңгідік мұғалімдердің бар екенін сездірер едім». «Обалақ». Оқушы байғұстарға обалақ. Үлкен ұлы жетіге көшкін, арық, шілпиген. «Оқмай барғансың ғой». «Оқыдым». «Екіні оқығаның үшін қойды ма?» «Кітаптың ақшасын төлемегендерге екі қойды». Жазықсыз бала шынын айтты. Түк сездірмеуге тырысты. Көзі бадырайып, шарасы айналып кеткен Берік. «Сабақтарыңды оқыңдар. Мұғалімдерің болып тексерем», дей салды. Құтылмақ болғандағысы, жанарынан ашудың ұшқыны байқалып қалмасын деген еді. Маржан бала тілімен: «Папа, мұғалім болса мектепке балмайсың ба? Ана, Гүлсімнің папасы сияқты». Гүлсімнің папасы Бекбол. Оның мұғалім екені де рас. «Оқымаған, тоқымаған екені де рас». «Зато директордың күйеу баласы», деп түйді Берік. Мектептен қысқарғалы үш жыл, маржаны үш жаста. Уақыт өтіп ақ кетіпті. Үндіместен далаға атылып шықты. Ай сәулесіне шағылыса мүжілген сүйек жатыр. Қараганшық аяққа оралып қыңсылап қылмаңдайды. Иесін тығынып құрмет еткені. «Құзырыңдамын» деген еді. Өзімен бірге
жартылғын ғымқыра шыққанына қуанды. Жаңылдың көрмегені дұрыс болды. Жартылай болсын, жарықтықтың қалғаны жақсы болды. Қарағаншық егесіне еркелесін кеп, беріктің жыны келді. Сен байқұсың, сені тек тегің үшін, ақтабаңа әкең үшін асырап жүрін. Жұтынып алды. Қаншық болғаның өкінішті ақ. Әкем өлгенде тамда айналып қыңсылап шар құраз деген ит болса да сезетін, сезінетін. Бөтелкіні ернеуінен ішіп тұзырында. Ақтабан бетімнен жалап, мазасыз ұлып жоқтаған. Көзінде адам баласынан көрмеген тұнық от көрдім. Бәлкім әкемнің жаны қалай шұп бара жатқанын Ақтабан көрген болар. Иә, сезген. Қарағаншық әкесі жайлы әңгіменің айтылғанын білді. Жанары жыламсырап, қыңсылай берді. Берік ішкіліктің түбіне жеткен соң топас сезімге бой алдырып, өзінің итпен мұңдас болған халіне ренжіді. Налыды. Түрек өлгін. Бұның артынан қарағаншық құйрығын сабалап, еріп келеді. Берік аяғын ауыр көтеріп, бұралқы итті бір тепті. Оқыс күтпеген қимыл оңдыртпады. Қаңқ-қаңқ етті де ұясына кіріп кетті. Жаңыл үш баланың анасы болғанымен тым жас көрінетін. Беріктің жұмыстан шыққаны бұған да оңай тимеді. Сүт сатты, шемішке де сатты. Қолдарында не бар, соны талғау етіп киім кешек, тұз нанды айырды. Ертең папаларыңның туылған күні, бес алып қуантыңдар. Томсырайып, Арман мен Самат кітап оқып отыр. Самат аумаған әкесі, көзі көк, қыр мұрын. Маржан нан илеген шешесіне жағаласып, нәзік саусағын ұнға малып тұр. Мектептің алдын тыныштық жаулаған екен. Берік ұзақ отырды. Отырғанда жай отырмады. Қойнындағы қатынына, досына, тірі жанға айтпаған сырын шерін шығарды. Жап-жас болып, кандидат атағын алғанын жақпады бұл мектепке. Үздік мұғалім бергені жақпады бұл мектепке. Ыза ішкі кекке ұласып, қайнап пісіп тұрғаны сезіліп тұр. Оқушылардың мақтанышына айналып нем бар? Көптің бірі болып жүре беру керек еді. Директордың көңілін табу керек еді. Айтқанына күні салу керек еді. Енді жүр, үлкен басыңды кішірейтіп, ер адамға тән мінезі бар еді. Шаршаған ба? Көзіне жып-жылы жас тығылды. Алматыдан ауылға келіп нем бар еді? Ал өз жып-жылы жас бет аузын жуды. Тоқтап болмады. Қарағаншық қалбалақтап қараутады. Ит десе ит, дос десе дос. Сені кім шақырды? Өй, бәрбір тегіне тартқансың. Берік сәл де болса қуанып қалды. Сәл де болса жеңілдеп қалды. Қанша жылғы қиналыс, зіл болып, тас болып қатқан екен. Жібіп арылып қалды. Ақтабан адал еді. Әкем өлген соң жетісі өтпей ау. Оштық үйлі жоқ. Әй, жақсы ит, өлігін көрсетпейді. Көрсетпейді. Үйіне қашан келіп, қай уақытта жатқаны белгісіз. Тұрса, шекесі сынып тұр. Таң атпай бетінен шөлпілдетіп сүйген Маржаны, Арманы, Саматы бұны ұйқысынан оятты. Туылған күнін есіне алып, отбасына көңілі көтеріліп, рахаттанды. Көңіл күйінің көтерілгені кешегі кекті, мұңды, шерді шайып тастады. Кейінде күндіз жүрмейтін мектеп көшесімен тартты. Өсіктесе, өсіктесін, жалғыз, ешкімі жоқ десе десін. Икрам әкенің ескі қорасын бұзып, қайта салып жатқан. Уақытша жұмыс. Қора біте, тиесілі ақшаларын алады. Қайта сабылу. Кімнің қандай жұмысы бар деп. Икрам әке жаназаға кеткен екен. Түс ауа келді. Бұл халыққа үйдерсің, жаназасын шығару керек. Деп болмай. Мұсылман адам арақ ішіп өлсі, мен қалай жаназа оқырмын. Елдің тілегі барлық болған соң оқисың. Тілі
не қазаққа, не ұйғырға, не өзбекке келмей. Бұл ауылдың жалғыз молдасы. Туғанға да, үлгінге де, қуанышқа да, қайғыға да барып, білгенін айтып, Құранын оқитын. Арақ ішпеңдер, бұл түбі жақсылыққа бармас. Икрам әке осылай дегенмен, қатыны кесеге тығып шай орнына жынды судан құйып қояды. Құймасына болмайтын, мұзырайған серігі. О, онсыз күні жоқ. Сол бәлеге бола күріктей қолын батпаққа да, басқаға да салып жүргені. Беріктікі ерлік оның жанында. Бала шағаға талшық болсын деп, бүгін татып алмады. Екінді уақытында ертерек үйіне оралды. Жаңыл көршілерді өзі жинап шықты. Бұл көшенің батыры Бекбол елден бұрын келді де. Ей, бәке, туылған күніңіз бұл? Қойнынан ұзын мойын аққуды суырып. Ішпесе, бұл қуаныштың мәні болмайды. Е, ішуді қойғам. Қой, бәке, өкеші ғана әндеді. Қой, бәке. Жексұрын күлкімен күлген Бекбол қояр емес. Күні бой ішпесін деп шешбеді. Басы да сынып бара. Қонақтар жиналғанда екеуі кәдімгідей дәудірлеп қалған. Бусанған дене, масайған көңіл әнде шырқады биде биледі. Бері көзін жападан жалғыз қалған саясы кең ағашқа теңеді. Көзді елестетті. Далаға шығып алысқа, тыныш жерге кетсе. Әлде осы ортадан безіп басқа жаққа кетіп қалса. Бәрі бір құтылмайсың. Бұлардан құтылсаң екінші есер орта бар. Бекбол сөйлеп отыр екен. Кеудесі керіліп, еріні шүйіріліп, зарлап отыр. Кіші жүздің маңқаларын 15 круктан жүгірткен. Орта жүзді 10. Ұлы жүз ба? Сұқ саусағын шошайтып, ұлы жүз болсаң, жүгірме дейім. Деп күлді. Беріктің жағы қарысып, тістері қабысып қалды. Шыдады. Оларды сөйту көрік. Керек болса, 100 грук әр бонды бөліп, айналдырам, деді. Берік қалай Бекболдың жағасынан алғанын білмеді. Шыдамы таусылды. Санасы сүмелік, оқушының жазығығанша. Мәсаған кіші жүз, мәсаған орта жүз, директордың туысы, мәсаған сол үшін. Қол аяғы да ерік бермеді. Ұрып жатыр, соғып жатыр. Ара түскендерді тиесілі соққыны алып қалды. Жаңыл шырылдап жетіп барып еді. Мәсіған шалқасынан түсірді. Қылқынып сөйлейтін көрші әйел. Жүр біздікіне, мына түрмен өлтірерсің. Балаларшы, өз баласын өлтірмес, жүр. Жаңыл алғаш рет күйеуіне ренжіді. Кетіп қалсам ба деген сатқын ой сұлаң ете қалды. Бекболды бар еркек жабылып алдап-сұлдап үйіне жатқызды. Құртам, құрттырам. Басқа сөзгі әлі де келмей, Бекбол тынды. Мына Бекбол оңбай, қылқына шыққан дауыс көрші тәтесі екен. Әлі ұйықтамапты. Үйіндегі бар затты сатып болды. Әйелі келсе не айтар екен? Жаңылдың көзінен домаланған бір тамшы жас тамды. Ол өз тағдырына бір жолы байланғанын аңғармады. Бәрібір жатпайды, деді. Өз үйін көршісінікінен сығалап. Айтқаны келді. Беріктің. Жаңылау! Жаңыл! Қайда кеткен ей? Деген дауысы естілді. Мен еккен агарутты жегіздіріп қоясың ба? Есек кірдей. Қарағаншық қайсарлық танытып есекті үріп, үркітіп қуып шықты. Беріктің көзі қарағаншықтың жанарына түсті. Есін сап жиғандай болды. Өзінің иттен де әрмен әрекетіне жиіркеніп ықылғатты. Меңзең болған басын ұстады. Мұйы шыңылдап қаны көтерілді. Қарағаншық қаң темеді. Қарағаншық артынан ермеді де. Сопыйып бұған қарап отырып алды. Берік үйге қарай аяңдады. Көзі қарауытты. Сатқын ой, бұны да мазалай бастады. Көзіңе шөп салды. Байығыдан шөп салған. Мен саған қашқанды көрсетейін.
үйіне кірді. Көзіне ілінгені балға. Балғаны қолын алды. Жарық санаушқа жетіп барды. Бір-біріне тығылып ұйықтап жатқан балаларына қарамады. Бәлкім, өтірік ұйықтағандай болар. Әкелерінің жағымсыз, жиіркенішті қылығын көріп, қорқып шошып жата қалған болар. Берік жынданып, жұлқынып алған. Оған бәрібір азған, азғындалған. Мәсіған. Сымды балғамен ұрғылай берді. Ұрғылай берді. Шырқырап тұрған жарықтың бәрі бір сәтте сөндіре қалды. Икрам әкі бір апта күтті. Қора бітер емес. Берік жоқ. Ақшасын төлемесе бұ болмас. Келмек керек еді. Икрам әкіні Беріктің көршісі қылқына сөйлеп қарсы алды. Икрам әкі, саламатсыз ба? Жол болсын. Бұл Берікті көрмедің бе? Көшіп кеткелі бір жұма, үн-түнсіз кетті ғой. Қараған шық жұртта қалғысы келмеді. Ол қарғы бауын сүйретіп, ауыл шетіндегі жалғыз ағаш саясына кетіп барады.